Бұл тәуелсіздіктің 30 жылдық мен қатар қаржы жүйесінің құрылғанына жүз жыл толып отыр бұл еліміз үшін айтулы дата себебі қай мемлекеттің болмасын әлеуметтік экономикалық дамуы осы салаға тікелей байланысты дейді қаржы саласының ардагері дайрабай ысқақов тәуелсіздік тұғырын нығайту және мемлекет бюджетінің қаржы қорын реттеуде ардагердің еңбегі ерен тарихқа көз жүгіртсек 1921 жылы кірістер мен шығыстардың қаржылық сметасын құру қарау бекіту және орындау тәртібі туралы қазақ акср нің қаулысы қабылданды қаржы халық комиссариаты құрылып жаңадан ережелер нұсқаулықтар бекітілді ал елімізде тәуелсіздік алған жылдардан бастап қаржы министрлігі құрылып жаңа жүйе қалыптасты осынау стандартты кезеңде ең алғашқы міндеттердің бірі салық саясатын лайықты жолға қою болатын қаржы жүйесі деген ол кез келген мейлі ол алпауыт өсіп өнген мемлекет болсын иә басқа болсын ол сол мемлекеттің күре тамыры деп айтуға болады өйткені бүкіл тіршілік соған байланысты десек ол қате болмайды сол экономикасын екі ақ жүйе шешетін қаржы министрлігі сосын госплан деген болды жоспарлау енді ол екеуі де осы республикада өте беделді жүйе болды өйткені бүкіл елдің тіршілігі барлығы сол екі жүйеге байланысты болды дайырбайысқақов қаржы жүйесінде табан аудармай 41 жыл қызмет істеген білікті маман еңбек жолын 1970 жылы облыстық қаржы бөлімінде экономист болып бастаған ол білім біліктілігінің арқасында қызмет баспалдағына сатылап көтерілді үш жылдан астан батыс қазақстан облыстық қаржы басқармасының басшысы болып қызмет атқарды ал 1991 мың жылы туған жерге келіп енді ғана құрылып жатқан сал саласын басқарды тәуелсіздіктің алғашқы жылдары қай болмасын қиындық тудырған рас тіпті ірі кәсіпорындар мен өндіріс орындары тұралап қалды ысқақовтың іскерлігінің арқасында сол кезде біршама жұмыстар атқарылып облыстың салық комитеті қызметтік автокөлікпен және компьютермен жабдықталды республиканың бюджеті өте қиын жағдайда қалыптасты бірнеше айлап зейнетақы мұғалімдер дәрігерлер екі үш айлап айлық алмаған тіпті төрт бес ай айлық алмаған аралда қазалда тіпті осы барлық ауданда қиын жағдайлар қалыптасты сол кездегі биліктегі облыс басшысы бар сол басқа енді тікелей мынау қаржы басқармасы бар бірлесіп көп жұмыс жасалды енді тоқсан бір екінші жылдары баяғы феликс деген машина болды тіпті мынау баяғы әлгі қолмен счет қағатын сол да болды соны да көрдік біз енді ол конечно мына он заманмен қазіргіні салыстыру аспан мен жердей дейді ғой сондай осындай өтпелі кезеңде қызмет атқарған білікті маман бюджеттің кіріс бөлігін толтыру жоспарлы тапсырмаларды орындау қаржының тиімді әрі мақсатты жұмсалуына айрықша атсалысты дайрабай ысқақовтың өнегелі өмірі атқарған қызметі бүгінгі жас мамандарға үлгі Әкімді жолтаев талғат әлменов қанат махамбетов қызылорда телеарнасы